Баршаңызға сәлем, сіздермен Мадина, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен ерекше балықтың уылдырығынан, яғни икрадан осындай сап-сары болып шығатын дәмді котлеттер жасайтын боламыз. Өте керемет жұп-жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Балықтың уылдырығын аламыз, одан кейін ыдысымызға салып, жақсылап осылай шаншықпен араластырамыз. Сол кезде осындай артық заттары шығатын болады. Оның барлығын алып тастаймыз. Бұлар сыртқы қабықтары, сондықтан керек емес зат. Немесе терканың көмегімен, үккіштің көмегімен өткізсеңіздер, артық заттарының барлығы түсетін болады. Және оның үстінен блендерден өткізілген пиязымызды саламыз, 2 жұмыртқамызды саламыз. Жарты шай қасық соданы қосып, 1 шай қасық тұзымызды салып, жақсылап араластырамыз. Бізде бұл жерде уылдырықтың көлемі көп, 700 граммдай уылдырық. Соған байланысты мен 2 жұмыртқа қостым. Егер сізде азғантай болатын болса, 1 жұмыртқамен де жасауға болады. Әр 100 граммға 1 ас қасықтан ұн қосамыз. Менде 700 грамм болғандықтан 7 ас қасық ұнымды салып, жақсылап араластырып аламын. Сонымен дайын болады. Жақсылап біркелкі етіп араластырып алыңыздар. Достар, осы және басқа да керемет шығатын, сәтті шығатын рецепттерді жіберіп алғыңыз келмесе, менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Подписаться белгісін басып, қасындағы қоңыраушаны басып қойсаңыздар, жаңа видео шыққанда сіздерге хабарлама барып тұрады. Табамызға майымызды құйып аламыз. Қатты көп құюдың қажеті жоқ. Орташа отта немесе баяу отқа қоямыз астын. Және де 1 ас қасықтан осылай котлеттерімізді құйып шығамыз. Бір-біріне жақын етпей, видеода көрсетілгендей құйып, астын баяу қойып, бетін жауып, 1-2 минут аралығында пісіріп аламыз қызарғанша. Бір беті осылай сарғайып қызара бастағанда келесі бетіне аударамыз. Өте дәмді, қып-қызыл болып пісіп шығады. Екінші бетіне аударғаннан соң да қақпағын жауып, тағы 1-2 минут аралығында ұстаймыз. Егер видео ұнап жатса, әлеуметтік желіде достарыңызбен бөлісіп қойды да ұмытпаңыздар. Ол үшін видеоның астындағы поделиться батырмасын басып, WhatsApp желісінде достарыңызбен бөліссеңіздер болады. Лайк басып, пікір қалдыруды да ұмытпаңыз. Алдағы уақытта менің арнамнан қандай видеолар күтесіз, жаза кетіңіздер, міндетті түрде жасайтын боламын. 2 беті толық қызарғаннан соң, осылай қағаз сүлгімізге орналастырып артық майынан арылтамыз. Осымен біздің уылдырықтан жасалған өте дәмді котлеттеріміз дайын. Міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Қалай болды? Комментарияға пікіріңізбен бөлісе кетіңіздер. Қазақ фуд-блогының дамуына үлес қосып, міндетті түрде подписаться етіп қоюды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Мадина.